Астанада жазушы, ақын, журналист Есенгелді Сүйіновтің шығармашылық кеші өтті. Ол өз оқырмандарына ұлтжандылық тақырыбында жазған 15-тен астам туындысын таныстырып, өлеңдерін оқыды. Қорғаныс министрлігі ұйытқы болған шараға әскери қызметкерлер, сала ардагерлері мен қоғам белсенділері қатысты. Қазір Есенгелді Сүйіновтің қоржында 6 жинақ бар. Оның ішінде проза, поэзия және публицистика жанрлары қамтылған. Еңбектің тең жартысы ел тәуелсіздігін, тарихын және ата-бабалардың ерлігін ұлықтауға арналған. Қазақстан қарулы күштерінің ұлттық әскери патриоттық орталығында өтіп жатқан бүгінгі кештің бір ерекшелігі, кештің атынан да көрініп тұр, Қазақстан алтын бесігіміз деген атын алтын бесігім деп аталып отыр. Бұндағы мақсат жастар арасында, соның ішінде жауынгерлермен, жас сарбаздармен кездесіп, осы отан туралы, отанды сүю тақырыбында әңгіме өткізіп, алдағы уақытта да бола берсе деген тілегіміз бар.